атырауда 19 мамыр күні тұтанған қамыс өрті үш күнде әрең ауыздықталды қызыл жалын тасқалы ауылынан шамамен қырық шақырым жердегі каспий теңізі жағасынан шыққан қамыстың жануын жою үшін төтенше жағдайлар департаментінен 10, 10 өрт сөндіру көлігі 40-қа жуық қызметкер және тікұшақ жұмылдырылды десе де тілсіз жау 100 гектардан астам жерді шарпып үлгерген зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ қазір жалынның неден тұтанғаны анықталып жатыр